кезінде бабаларымыз айтқан, білім мен иман қос қанатын бірінсіз бірі бос қалатын деп. Білім мен иман міндет түрде бірге жүру керек. Құранымыздың өзінде бірінші аяттың өзі «Иқро бисми роббика аллази халяқ» деп басталады. Оқы Раббың атымен оқы деп. 700-ден астам жерде білім туралы аят қайталанады. Білімді мен білімсіз тең бола ма дейді. Қазақта сол үшін айтады, бай мен кедейдің баласын білім ғана теңестіреді дейді. Бос арбан даңғыры көп деген. Арба бос болса даңғырлай береді. Құранда қаншама жерде білім туралы қайталанса, демек мұсылман адамға білім де парыз. Өйткені құлшылығымыз біздің ораза мен намазбен шектелмеу керек қой. Қазақта мысалы мұсылман болу әсте әсте, кәпір болу бір пәсте дейді. Әр нәрседе бір асықпай, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 23 жыл жеткізген дінді бір күнде жеткізгісі келіп жатады кейбір кезде асығып. Асықпау керек деп ойлаймын, әр істе де, сіз спортпен айналыссаңыз да, бизнеспен айналыссаңыз да, асықпай, бірақ жүйелі түрде, күнделікте кішкентай жетістікпен алға қарай қимылдау керек. Адам талпынатын болса, егер де білімге талпынатын болса, еңбектенетін болса, ол міндетті түрде жетістікке жетеді. Біздің елімізде білімді еңбектенген адамға жетістікке жету мүмкін емес дегенге мен сенбеймін. Сол үшін қазақта айтады, алмас қылыш құм түбінде жатпайды дейді. Егер де адам өзі талпынатын болса, қылыш өткір болса, ол не болмаса бір жерді тесіп, болмаса бір жерді кесіп өтеді. Сол үшін атымызды қаттырақ қамшылап, жастарымыз халықаралық деңгейде бәсекеге сай болуға талпыну керек деп ойлаймын.